Сәлем, достар, сіздермен бірге Айжан, менмен бірге меренгі рулет бірге дайындайық. Сіздерге ең бірінші мінеке жомартқа, лайм, қант, және творожный сыр, сливки, кукурузный крахмал керек. Бұл жерде жомартқаның сарысы мен ағуызын бөліп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл описание бөлімде жазылып тұр барлығы рецепт. Және де бұл жерде ең маңыздысы на жасалып атқан ыдысымыз құрғақ болу керек. Табағымыз құрғақ болу керек, сулы болмау керек. Сонда жақсы болып шығады. Енді бұл ағуызды алып, біз көпіртіп аламыз. Лаймды қосып отырып. Көпіртіп, миксердің көмегімен көпіртеміз. Қантты салып отырып, жөде менде сахарная пудра қолдандым. Сай жақсылап көпіртіп аламыз. Осылай арасында қантты салып отырамыз, сахарный пудраны. Көріп тұрғандарыңыздай, неге осылай аппақ болып көпіріп жатыр. Енді біз бұл дайын болды, мінекей осынай болу керек. Ағып түсіп кетпеу керек. Енді крахмал қосамыз. Және оны да араластырып аламыз. Кукурузный крахмал болу керек. Енді бұл меренгіні алып духовкаға барып салып аламыз. 180 градусқа қойып, 20-15 минуттай піседі. Зубочисткамен тексеріп көрсеңіздер болады. Мінекей осылай салып, духовкамызға салып аламыз. Бір келкі қылып орналастырамыз. Енді бізге сливки қосып, кремін дайындаймыз. Сливки, содан кейін қантты қосамыз. Қант пен сливкиді араластырып, қосып, осылай көпіртіп аламыз. Содан кейін творожный сыр кетеді. Оны да миксердің көмегімен араластырып, взбивать етіп аламыз. Кремі өте дәмді болып шығады. Осы кремді көбінесе мен қолданамын. Өте дәмді, осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Мінекей кремімыз біздің дайын. Аппақ крем боп шықты. Енді мінекей духовкамыздан дайын болды рулетіміз. Енді бұны осы видеодағыдай етіп аударып алсаңыздар болады. Мінекей пергамент қағазын алып тастаймыз. Алынбай жатса ештеңке қылмайды, бұны креммен бетін әрлеп аламыз. Мінекей кремімізді жағып, өзіміздің қалаған банан немесе клубниканы қосымызға болады. Бананың да дәмі өте жақсы болады, клубникамен де өте дәмді. Кез келген жемісімізді қоссақ болады. Кремін жағып алдық жақсылап. Мінекей бір келкі жағып, енді мінекей клубниканда менде замороженный клубника бар. Сол замороженный клубника немесе дайын клубниканы ішіне саламыз. Енді мінекей көрсетіліп тұрғандай рулетті пергаменттің көмегімен ораймыз, яғни рулет жасаймыз. Мінекей енді бұны ыдысқа қойып әрлейміз. Кез келген жеміс жидекті қойсақ болады. Мінекей менде клубника болды, клубниканы қойдым. Мінекей астарыңыз дәмді болсын.